Это реалити-шоу. С вами Макс Малах. Сәлем, Қазақстан. Мен Макс. Өте қуанышты жағдай болып тұр. Маған Қазақстаннан Америкаға посылка салып жіберді. Менің қуанышыммен бірге бөлісіңіздер. Қызықтың бәрі алда. Достарым мені немен таңғалдырады екен? Ой болса, кет. Ролтон. Кәдімгі Ролтон. Ролтондар менің арманым кәдімгі. Еще бар ғой, ең қызығы. Ценник деген тұр ғой, 60 доллар. Одан кейін майонез «Три желания». Мынау негізі Қазақстандағы нөмір бірінші еще провансаль. Нормальный майонездердің бірі. Колбаса сервила. Мынау енді мен үшін енді сюрприз. Конкретно. Қазғарды салып жібердім ғой, шұжық, ойлашы. Шұжық бұл. Мынау негізі қазы әлі піскен жоқ. Кейін піскеннен кейін тағы бір видео болады міне. Сол кезде нормально пештен көресіздер. Мынандай футболкалар деген бар енді. Нұрлы жол, Қазақстан, Нұрсұлтан дейді. Студенттік кезім есіме түсіп кетті. Неше түрлі форумдар болады. Нұрсұлтан, Қазақстан ғой. Рахмет, жігіттер, мықты таңғалдырды. Ақтөбе, футболка, ФК Ақтөбе, футболка. Мындай шампан салып жүрген. Сабыр, сабыр түбі сары алтын. Сарылар, бәрі алтын. Разы. Қазақстан флагын салып жіберген ғой. Иә, достар, әрине, мынаусыз болмайды. Олай болса, Нұрлан, өз кезегіңізге. Рахмет. Енді осы сәтті пайдалана алып, бүкіл еліме, жеріме, үйіме сәлем айтайын деп. Жалынды сәлем Америкадан. Олай болса, достар, менің бейнебаяным ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар және менің каналыма подписываемся. Уху! Обнаглели, молодежь, называется.